Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге кеспе көже тағам түрін ұсынатын боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен қызған майымызға пиязды салып бірінші қуырып аламыз. Одан кейін етімізді салып жақсылап қуырамыз. Оның үстіне сәбізді турап салып, оны да 5-10 минут жақсылап қуырамыз, сарғайып кішкене жұмсарғанша. Картоп саламыз. Оны да кішкене 2-3 минут қуырып аламыз. Ас қасықпен 1 қасық томат салатын боламыз. 1 штук болгар бұрышын турап саламыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Кішкене араластырып, суымызды құямыз. 1 қайнатып алып, ең пәс отқа қамырымызды дайындап, турап болғанша қайнатып пісіреміз. Біздің қамырымызға 1 жұмыртқа, 1 уыз тұз, кішкене жарты пиалай мұздай су құйып, қамырымызды қаттылау қылып илейтін боламыз. Қамырымызды илегеннен кейін 5 минут тұндырып, осылай тура видеодағыдай кесіп шығамыз. Қайнап тұрған тағамымызға салып, 1 қайнатып өшіреміз. Ас болсын, сау болыңыз.